Қандай ғана сезімдер. Дұңғандарынан. Е, дұңған халқының атынан, қазақ халқының атынан кешірім сұраймын. Атынан. Дунганда Қазақстан. Дұңған Е, атынан. Өтіп түптетпе, орысша айта берші, болыпты, құрсын. Жоқ, жоқ, қазақша айт. Дұңған атынан кешірім сұраймын. Дұңған атынан Үш тілде Дунған сөйлеп. Атына кешірім сұраймын. Кешірім сұраймыз. Екінші бұндай видео салмаймын де. Екінші бұндай видео салмаймын. Екінші видео салмаймын. Соңғы рет. Соңғы рет. Қайталанбайды деген. Қайталанбайды де. Е, шіренбей тұршы. Қайталанбайды. Өзің тіліңмен, түсінетін тілмен сұрай. Қайталанбайды. Қайталанбайды. Тоқта, тұра тұрыңдар. Орысшасын қайталап айтсын. Енді өзің тілімен айт. На русском скажи, на своем языке скажи. Что им сказать? Что ей, мынау не айтқанын түсінбей ма, бағым беріп тұрмын. Меня зовут Алиби Сулейманов, 2001 года. Ты понимаешь, 23.01, 23.01. Извиняюсь, что я перед весь Казахстаном, что снял такое видео. Прошу всех вас, казахстанцев, простить меня. От кого? Впредь повторится? От кого? От Алиби. Больше повторится? Нация. Больше повторится? Нация, нация. Больше повторится, ты говорю? Ау? Ой, Больше не после этого- повторится, больше не. Кто ты по нации? Откуда сказали? Откуда Кто ты по нации? Дунган. Е, мына әйелінен сұраңдар енді. Мен қазақ халқының барлығына кешірім сұраймын. Атын жөнін. Саусағыңды. Аты жөні, фамилия, дата рождения, полный айтсайшы конкретно. Еркек атында. Күлмей. Давай, давай, бол. Қайталмай қаласың. Баймұратов Абылай. 2000 жылғымын, 19 февраль күні туылдым. Инстаграмға салмаймын ғой. Вообще инстаграмда жүрмейсің. Өзің өмір Тикток. саласың ба? Трансты вообще салмаймын Транс деп айт. туралы. Трансты вообще салмаймын деп айт. Буши, Айт солай. Транс. прямом. Инстаграмға вообще Сені салмаймын деп. қазақтың балалары көреді, түсінесің ба? Айт, давай, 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 давай. Больше инстаграмға шықпаймын. Все. Потом қара, Тикток, Инстаграм. Инстаграм. Кешегі видео шын ба, өтірік па, екеуің үйленгенін айтыңдар. Это правда или нет? Вчерашний видео. Социальный ролик. Это просто шоу. Это как пранк. Это пранк. Ондай болмайды. Дүкенда тұра алмайды. Инстаграмдарын ашыңдар да, давай, прям қазір удалите, давай. Қайта телефон. Айтады. Дұңғанның киімін киіп алып түспейсің ба сен? Өзім сен, мен айтып жатырмын, е, не қазақы нені қорлап жатрсың десе, онда мен сенімен надо будет қазақша сөйлесейін, ризасың ба деп қояды. Еще бағана бет ашып. Е, бич, тоқта. Мен онда сенімен қазақша. Инстаграмдарын шығар, давай, удалить етіңдер. Сенікі қайда? У меня Инстаграм удалили. А? Сегодня удалили. Сегодня. Бағана. Точно удалили? После хайпа удалили, правда удалили. Можете посмотреть сами. Сен болды, кешірім сұрадық қой. Тұра У меня тұршы. один Инстаграм. Кіргіз, ей, тұр. Қайда кетіп отырсың? Трансты. Кешірім сұрадық қой, болды ғой. Мыналарды тоқта. Сендерді ешкім күштеп жатқан жоқ. Мына жерде құқық қорған Мен барлығына органның қызметкерлері бәрі тұр. Мына жерде ешкім сені ұрған жоқ, соққан жоқ, дұрыс па? Ертең сатып жүрмеңдер арттан келіп. Түсіндіңдер ғой? түсіндік. Бұл деген сендерге ескерту. Февраль күні туылғам. Барлық қазақ халқынан кешірім сұраймын, что кеше беташар жасап, қазақи ұлттық киімді киіп, что барлық қазақ халқынан кешірім сұраймын. Түс. Барлық қазақ халқынан кешірім сұраймын. Ол шын ба или өтірік па? Қазақи ұлттық Ол, нақышты социальный қорлағаным А? үшін деп. Тоқтаңдаршы, тұра тұрыңдаршы. Ол не видео ол? Не видео? Мына жігітті тыңдашы, мына жігітті. Қазақи ұлттық нақышты қорғаған үшін, қазақтың намысын осылай ар ұятын жерге таптаған үшін деп тұр, сөйле конкретно. Давай, давай, давай. Айтайық. Қазақтың қазақи оюларын қорғаған. Нақышын, ою емес, Нақышын. нақышын, Салт салт дәстүрін. Қорғаған Аяққа үшін, таптағаным үшін. Аяққа таптаған үшін Кешірім барлығына сұраймын. кешірім сұраймын. Екінші қайталана ма? Екінші олай қайталанбайды. Инстаграмға да, тиктокқа да салмайсың. Инстаграм, тиктокқа вообще өзің Екі салмайсың. салатын болсаң. Сен де салмайсың, түсіндің ба? Бұл бүйтеді: қазақы ұлттық құндылықты ғана салмаймын, а былай трансті сала беремін дейсің. Транс. Вообще инстаграмда құрып кетесің, түсіндің ба? Бәрін салмайсың. Қолың түсіп тұр, қолың түсіп тұр, қолың түсіп тұр. Түсіндің ба? Либо көшіп кет, либо вообще конкретно. Саласың ба, салмайсың ба? Пропагандировать. Өз өмірін саласың. Шетелге көшіп кетемін. Не дейсің? Проще тұршы. Трансты пропагандировать. Провокация. Сен инстаграмға вообще жоламайсың бұл деген, түсіндің ба? Түсіндің ба? Иә. Инстаграм салмаймын деп айт. Инстаграмға салмаймын ғой. Вообще инстаграмда жүрмейсің. Өзің өмірін Тикток. саласың ба? Трансты вообще салмаймын Транс деп айт. туралы. Трансты вообще салмаймын деп айт. Буши, Айт солай. Транс. прямом. Инстаграм.